Владимир Зеленский соғыстың әрбір күні жеңістен кейінгі бейбіт өмірдің бір жылын ататынын жеткізді. Украина президенті Владимир Зеленский кезекті түнгі жолдауында дәл осылай деп мәлімдеді. Ол, Украин халқы өз жерінде ресейлік сарбаздардың талтаңдап жүргеніне еш төзе алмаймын деді. Зеленский соғыстың әрбір күні жеңістен кейінгі бейбіт өмірдің бір жылын ататынын жеткізді. Мейлі, Ресей бүкіл еркін әлемге қарсы тұрып, өз елін дамытуға жұмсалуға тиіс бүкіл ресурсын халқының аузынан жырып, соғысқа, көрші елдегі адамдардың өмірін жоюға шығындасын. Бірақ тарихтың тәлімі басқаша. Қанша жерден мың жылдық рейх құрамын деп талпынсаң да, түбінде бәрібір құрисың. Ескі империяны жаңғыртам деп қанша жерден тыраштансаң да, өзін құрдымға етесің. Украиналықтарға қарсы тұрам десең, бәрібір жеңіліс табасың. Қаһарман қарсылығымыздың үшінші айына аяқ бастық, деді Владимир Зеленский. Ал Кремльдің пікірінше, Киев келіссөздерге шынайы кірісіп отырған жоқ дейді. Украинадағы қақтығыс келісімге келумен аяқталады. Бірақ бейбіт мәміленің мазмұны бәрібір әскери жағдайға байланысты. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің барлық тұрақты 5 мүшесі ядролық соғысқа жол бермеу туралы мәлімдемеге қол қойған. Сондықтан бұл біздің де принципті позициямыз. Қазір көңілділер мен тапқыштар ойыны жүріп жатыр. Украина келіссөздер жүргізген болады. Бірақ Киевтің келісімге келуге шын ниеті жоқ. Украина демократияның алдамшы көрінісін ғана көрсетіп қояды. Әрине, әскери күш қолданатын кез келгенде жағдай бітіммен аяқталады, бірақ бұл келісімнің негізгі өлшемдері әскери іс-қимылдардың деңгейімен анықталады, дейді Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров жергілікті мемлекеттік телеарналарға берген сұхбатында. Қандай бейбіт келісімдер? Ресейдің талабы бойынша Украина біраз жерін ресейліктерге беруі тиіс екен. Алайда кім өз жерін біреудің қолына ұстатып береді? Сондықтан достар, Ресейдің жалауын көтеріп жүрген сепаристерден аулақ болайық. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.